досым ей, біз адашып кеткен ұқшайтай. Мен саға айттым әлі ғой, берке жол мен кетелі деп. Ұшыны қылмақсың. Сен маған қашан айттың әлі андай деп? Қиын болсаң анда өзің жол бастап айтып білең ұшынды. А сен емне, ойлыған ойыңдан қайтшы өлең. Өзіңдікін әлі тура деп есептейсің да. Қойшы сен. Емне дейсің? Қандай қойшы сен? Сен шу көптен бері жаман ашуға тиіп жүресің. Жаққа жеген дос қаңырығы түтіп. Бірок үн қатпастан Құмға бүгін ең жақын досым мені жаққа шапты деп жазады. Алар жолын олап, чөлдегі бір оазиске туш болышады да, көлмегі түшіп, серге алуыны чечешеді. Жардамға! Жардамға! Берке досы аны құтқарып қалады. Ал өзіне келген соң, ташқа, бүгін менің ең жақын досым, мені өлімден құтқарып қалды деп жазып қойды. Досым, мен сенің бір нәрсеңе түсінбей тұрам. Башында мен ашуланып, сені тарынтып алдым. Бірақ сен ошол тарынтқанымды құмға жаздың дағы, емі олсо қайра саға мен деп жақшылық қылғанымды ташқа жазып жатасың. Емін үшін мұндай қылдың? Бұл жерде де ошол құм тұратқа. Досым, бізді кімдер бірі тарынтқанда шамал жазғанымызды үйлеп кетіш үшін құмға жазышымыз керек. Бірок, бірінің қылған жақшылығын шамал өшіре албағыдай қылып ташқа чегіп қойғанымыз жақсы. Андықтан қымбатты замандаш, тарынтқандарымызды құмға жазуға, ал емі қуаныштарымызды ташқа чегіп қоюға үйренелік.